Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. Теміртаулық 140 оралман айыппұл төлеп азаматтық ала алмай сабылып жүр. Араларында тіпті елге 12 жыл бұрын келгендер де бар. Біздің өзіміздің документімізде ешқандай қателік жоқ. Барлық документіміз тура. Өздерінің берген документін өздері қабылдамай отыр бүгінгі күні. Етегімен балам 16 сағат тұрған кезде әуре тасып қан жаққа жүгіріп жүрем мысалға. Мемлекеттік қызметкерлер енді жаңа заңға бағынбақ. Оларды тәрбиелеумен әдеп кеңесі айналысатын болады. Қос релістен қос қуаныш Қазақстанның шалғай орналасқан елді мекендеріне үгіт насихат пен медицина пойыздары жолға шықты. Мұндай акциялардың ерекшелігі неде? Сәлден соң. Теміртауда 140 оралман Қазақстан азаматтығына қол жеткізе алмай жүр. Жергілікті көші-қон полициясының табалдырығын тоздырғандар жаңа заңның құрбаны болдық дейді. Тіпті ата-анасының азаматтығының жоқтығынан Қазақстанда дүниеге келген сәбилері де Өзбекстан азаматы болып есептелінеді екен. Құжаттың жоқтығынан күні бүгінге дейін айыппұл төлеуден де шаршадық дейді. Әділдік шындық айтқаным үшін. Мен шындық айтамын. Сендер бәрің жабылып, менің атыңдар да мына балдарың бәрін жақсы қылыңдар. Олардың жолына құрбан болсам болайын. 75 жастағы қария ата жұртқа осыдан 12 жыл бұрын келген. Алайда арада осыншама уақыт өтсе де қазақ елінің азаматтығын ала алмаған. Уақытша берілген құжатта ештеңеге жарар емес. Көрсетілетін қызметтердің барлығы да ақылы. Жасым 80-ге таянғанда бала шағамды шұбыртып, үй жалдап тұрғаным емес. Елім жерім деп келгенде маған осы күнге дейін азаматтықтың берілмегені жаныма батады дейді ашынған қарт. Не болды құшы отанын деп бегенде ит қылып қойды ғой бізді. Азаматтығын тағы бермейді. Анамның аузына қабылдамай, жұмыс жоқ. Ең жаза балдар туғанда да документтер бермейді. 2013 жылы Өзбекстаннан Теміртау қаласына қоныс аударған отбасылардың барлығы да бір жапырақ құжатқа зәру. Бүгінгі таңда олардың саны 140-қа жақындапты. Бізге неге біз 2013-те келгендер біз неге алмаймыз деген сұрақ өтіп кеткен дейді. Міне, қане қай жерде сұрақ көріп тұрсыздар? Біз барсақ айтады, осыны алған жерімізге барсақ айтады. Қане сіздер қай жерде сұрағын көріп тұрсыздар? Бізде сұрақ жоқ, біз өзгертіп бермейміз дейді. Бір-ақ мәрте беріледі дейді. Сонда, біз қайда барамыз енді? Бір жылға алған соңғы визаның уақыты қазір аяқталуға жақын, ал олардың Қазақстан азаматы болуына заң жобасы кедергі. Өйткені 2013 жылғы өзгертулерге сай тұрғылықты қағаз тек 5 жылдан кейін ғана беріледі екен. Тұрақты тіркеу мен азаматтықтары жоқ болғандықтан олар қара жұмыс істеуге мәжбүр. Ал келісім шартсыз еңбек еткен соң ақымызды дұрыстап төлемейді, жеп қояды дейді. Жергілікті көші-қон полициясы әрбір келген сайын жаңа құжат талап еткен соң өзбек еліне де бірнеше мәрте сабылып барып қайтқан көрінеді. Біз миграцияға бардық, біз прокуратураға бардық. Кеше мынау егемен Қазақстанда 7 январ күні заң шықты. Келген оралмандарға қазіргі келгендердің барлығы 14-ке, 15-ке беріліп жатыр. Ортада 2013 пен 12 қалып жатыр мысалы. Ал біздердің мысалы не жазығымыз бар мысалы? Азаматтығымыз жоқ болғаннан кейін. Жан жақта жүреміз. Бірде болады жұмыс, бірде болмайды. Мысалы больницаларға барсақ та жаңағыдай мына кісінің айтқан платныйға бар дейді. Ал платныйға біздердің баруымыз жалақымыз жетпейді. Құзырғы органдағылар да оралман ағайындардың қиындықтарынан хабардар. Бірақ заңнан аттап кете алмаймыз деген көші-қон полициясының мамандары Өзбекстаннан келген адамдарға азаматтық 5 жылсыз берілмейді деп отыр. Олар өз азаматтығын алады, алайда оған 5 жыл уақыт күту керек. Бұл мәселемен біз жақсы таныспыз. Бірнеше рет жоғары орындарға хат жаздық, бірақ ешкімде заңнан аттап кете алмайды. Осылайша азаматтық ала алмай сергелденге түскен халықтың биылғы жылы шыққан заңның күшіне енгенін күтуден басқа амалдары болмай отыр. Оған дейін оралман ағайындар президентке жолдайтын шағым хаттарын дайындамақ. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков жұмыс сапарымен Саран қаласына барды. Аймақ басшысы шағын қаладағы су қоймасының тасқын қаупіне қарсы құрылған комиссия жұмысымен танысты. Бұдан кейін екі зауыттың қарқынын байқап, тиісті тапсырмалар берді. Саран су қоймасының көлемі бүгінде 4 миллион текшені құрап отыр. Тасқын кезеңінің жақындағанына байланысты бөгетті жарып өту қаупі еселене түсті. Нұрмұхамет Әбдібеков апаттың алдын алу үшін су қоймасын жіті бақылауға алуды тапсырды. Тасқынға қарсы құрылған мобильді топтардың жұмысын күшейтуді қолға алуды жүктеді. Чистый, как бы отрабатывает этот вопрос, да. Вот мы вот на вот этой основной плотине находимся, на напорной, да. В принципе, состояние вот этой плотины, да, единственное,
Одан кейін облыс басшысы темір-бетон өнімдері мен қабырға панельдерін шығаруға мамандандырылған зауыттың жұмысына қанықты. Аталған нысан басшысы істелініп жатқан жұмыстарды таныстырды. Бұл кәсіпорынның әлеуеті күшті. Зауыт өніміне қаламызда ғана емес, республика нарығында да сұраныс жоғары. Аталмыш компания тіпті Экспо көрмесінің ресми тасымалдаушылар құрамына кірген. Жұмыс сапары барысында Нұрмұхамед Әбдібеков Санпейпер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде де болды. Мұндағы қағаз түріндегі санитарлы гигиеналық өнім өндірісі инвестициялық жобасының іске асырылуын қадағалады. Бүгінгі күні кешенге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Зауыт ашылғаннан бастап құны 360 миллион болатын 900 мың килограммға жуық өнім өндірілген. 2017 жылға дейін кешенді толық жөндеуден өткізіп, арнайы құрылғыны сатып алу жоспарланып отыр. Айта кету керек, дәл осы екі кәсіпорында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қолдауға ие болып келеді. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі дала жұмыстарына биыл 20 мыңға жуық ауыл шаруашылық техникалары жұмылдырылмақ. Облысымызда жылдан жылға егістік алқаптарындағы суды үнемдеу технологиясын меңгеру алаңдары ұлғайып келеді. Аймақ басшысы Нұрмұхамед Әбдібековтің төрағалығымен өткен жиында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық барысы талқыланды. Бүгінгі күнге дейін барлық ауыл шаруашылық дақылдарының егістік көлемі 1 137 4 мың гектарды құрайды. Тыңайған жерлерді игеріп, өсімдік шаруашылығы өнімдерін көбейту мақсатында биыл дәнді дақылдардың егістігін ұлғайту көзделіп отыр. Тамшылатып суару технологиясын пайдалану арқылы картоп және көкөніс түрлерін арттыру да жоспарлануда. Мамандардың айтуынша, жаңа әдіс арқылы алаңды 300 гектарға ұлғайтып, көлемін 1000 гектарға дейін кеңейтуге болады. Жаздық егістің 770 мың гектары дәнді және бұршақты дақылдар, 22 де 5 мың гектары майлы, 46 да 3 мың гектары азықтық дақылдар межеленген. Алайда бүгінгі күні дәнді дақылдарды себу жөніндегі меже Абай ауданында 2 мың гектарға, Бұқар жырау ауданында 10,5 мың гектарға, Шет ауданында 2 мың гектарға орындалмай отыр. Сонымен бірге ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерде картоп 9-да 3 мың гектар және көкөніс 1-де 6 мың гектар алқапқа отырғызылады. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілер 70 мың тонна дәнді дақыл, 28 мың тонна картоп отырғызатын орын дайындап үлгерген. Бұдан бөлек тұқымның сапасына да үлкен көңіл бөлінуде. Ол үшін арнайы зертханаларда тексеру жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі күнге дейін тексеруге 56 мың тоннадан астам тұқым келіп түскен. Мемлекет басшысының жерді қайта өңдеуге байланысты қойған тапсырмасын орындау үшін қажетті шаралар қолдану керек. Егіншілік маусымы басталғанға дейін барлық жабдықтар, техникалар дайын болуы тиіс. Көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге биыл 20 мыңға жуық ауыл шаруашылық техникасы жұмылдырылады деп жоспарланып отыр. Астық өсіріп, тұтынушыларды ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтамасыз ететін шаруалар үшін мемлекеттік қолдау да бар. Бұл мақсатта миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл мемлекеттік қызмет істері министрлігінде шенеуніктердің этикалық міндеттерді сақтау қажеттігі жайында жаңа заң күшіне енді. Енгізілген өзгерістерді аймағымызда жүзеге асыру мақсатында қалалық әкімшілікте жиын өтті. Сала мамандары жаңа талаптардың ерекшеліктерін жиналғандарға түсіндіріп берді. По результатам анализа вышеуказанные факты были устранены, лица привлечены к соответствующей ответственности. В данных случаях имели место протекционизм и семейственность управления, а также его подведомственных учреждений. Заңға енгізілген өзгерістерді тәртіптік кеңес институты мен министрлік бірлесіп жасаған. Ақпанның 11-де Қарағанды облыстық әдеп кеңесі мүшелерінің құрамы жасақталды. Алдыңғы құрылған тәртіптік кеңес жазалау әдістерін ғана қолданатын. Енді жаңа құрам қылмыстың алдын алу, шенеуніктердің әдептілігін қалыптастыруға ықпал жасаумен айналыспақ. Жаңа қағида тәжірибе ретінде жүзеге асады. Сыбайлас жемқорлыққа жол беру жолдарын анықтап, мекеме басшыларын, қызметкерлерін сақтандыру, заң бұзушылықтан түзу жолға салу, осының бәрі сол жаңағы біздің жаңадан құрылған басқармамыз осы мәселелерді қарайды.
Аталмыш заңда мемлекеттік қызметкерлердің мас болуына тыйым салынады. Шенеунікке лайықты киім киюде міндеттеледі. Бүгінде Қарағанды облысында 11 адам кеңес мүшесі болып сайланған. Ал алғашқы жиын тек жаңадан сайланған азаматтар мен атқаратын жұмыстарын таныстыру жүзінде ғана өтті. Жаңабек Наров, Рустем Беков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Егер мұқтаж болсаңыз, нанды тегін алуға болады. Балқаш нан зауытының дүкенінде осындай жазуы бар сөре пайда болды. Яғни жағдайы төмен кез келген қала тұрғыны ас атасын тегін ала алады. Осылайша комбинат басшылығы қоғамның әлеуметтік жағынан қорғалмаған топтарына қолдау көрсетпек ниетте. Балқаш нан зауыты сауапты бастаманы жүзеге асыруды көптен бері ойластырып жүрген. Бүгінде комбинаттың Желтоқсан көшесінде орналасқан фирмалық дүкенінде халыққа нан тегін үлестірілуде. Кәсіпкер тарапынан көрсетілген көмекке әсіресе тұрмысы төмен отбасылар мен зейнеткерлер дән риза. Зейнетақымыз бәріне бірдей жете бермейді, қиыншылықтар бар. Егер нанды тегін алатын болсақ, бұл әрине біз үшін үлкен көмек. Алғыс айтамыз, акцияның ұзаққа созылғанын қалаймыз. Менің ойымша, бұл бастама зейнеткерлер мен көпбалалы отбасыларға үлкен көмек. Қала тұрғындары бүгінде мемлекет тарапынан қамқорлық көрсетіліп жатқандығын сезетіндіктерін жеткізді. Комбинат басшылығы болса, дағдарысқа қарамастан, игі іс өз жалғасын табады деп отыр. Бүгінде қалада нан өнімдерінің бағасы тұрақты. Мемлекет нан бағасын еркіндікке жіберді. Біз бұған түсіністікпен қараймыз. Нан зауытының дүкенінде орналасқан сөре жақсы болды. Зейнеткерлердің еркін барып алуына ыңғайлы. Дағдарысқа қарамастан қаламызда нан бағасы қымбаттай қойған жоқ. Өте тамаша, жеке сөреде орналасқандықтан ұялмай барып алуға болады, ыңғайлы. Зауытта нан тоқаш өнімдерінің 65-тен астам түрі дайындалады. Өнімнің барлық түріне сұраныс жоғары, тез арада сатылып кетеді. Мерзім өтіп дүкен сөрелерінде қалып қоятындар жоқ. Комбинат қызметкерлері қала тұрғындар үшін әрқашан қызмет етуге даяр. Нұрлат Қонысбай, Аяжан Дәулетбай, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдан Саламатты Қазақстан пойызы жолға шықты. Облысымыздың 19 бекетіне сапар шегетін теміржол көлігі аймақ тұрғындарына тегін медициналық көмек көрсетпек. Мұнымен қоса Кеншілер шаһарында тұңғыш рет республикалық мәңгілік ел үгіт-насихат пойызы акциясы бастау алды. Ұлттық идеяны ұлықтауға бағытталған шара кезінде мәдени іс-шаралар мен қоғамдық қабылдаулар жүзеге асырылатын болады. Саламатты Қазақстан пойызы 2010 жылдан бер жүзеге асырылып келе жатқан медициналық жобалардың бірі. Мамандардың айтуынша, бұл Шалғайда орналасқан тұрғындардың сапалы медициналық көмекке қол жеткізуіне мүмкіндік береді. Барлығы 19 станцияға аялдама жасайтын теміржол құрамының жоғары білікті дәрігерлері 40 күн көлемінде тұрғындарға тегін ем-дом жасайды. Пойыз Қарағанды облысының 19 елді мекенінде болады. Яғни ол елді мекендер баруы қиын, көлік жету қиын. Және басқалай жағдайдағы елді мекендерді қамтиды. Әр елді мекенде арнайландырылған, мамандандырылған дәрігерлер жұмыс істейді. Жылжымалы емханада 4 вагон жұмыс жасайды. Мұнда арнайы заманауи құрылғылармен жабдықталған бақылау аппараттары орналастырылған. Халыққа сапалы қызмет көрсету үшін 18-ден аса мамандандырылған дәрігер тағайындалған. 40 күнге созылатын сапарымыз Жезқазған бағытынан басталады. Ол жақтан 8 наурызда Қарағандыға келеміз. Содан кейін Осакаровкаға жол тартамыз. Соңында Қарағайлы өңірінде боламыз. Сауықтыру сапарымызды 25 наурызға дейін аяқтаймыз деп отырмыз. Денсаулық пойызымен қатар мәңгілік ел теміржол құрамы да бекеттерді бетке алды. Қаламыздан бастау алған жалпы республикалық акция Қарағандының теміржол вокзалында салтанат түрде ашылды. Аталған жоба аясында ауыл халқына мәңгілік ел ұлттық идеясын таныстыру мақсатында мәдени шаралар өткізумен қатар ауыл шаруашылық және кәсіпкерлікке байланысты маңызды сұрақтар бойынша кеңестер берілмек. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға аялдаған мәңгілік ел пойызының жолаушылары қала белсенділерімен кездесу өткізді. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы аясында жасақталған топ мүшелері еліміздің 33 қаласы мен ауыл аймағын араламақ. Басты мақсат – халыққа көмек көрсету мен тұрғындардың тұрмыс тіршілігімен танысу. Бұл пойызда қаржы, медицина, ауыл шаруашылығы, заң саласының қызметкерлері бар. Осынау ауылдық елді мекендерде кездесе бермейтін мамандар жергілікті тұрғындарға қызмет көрсетпек. Мәңгілік ел идеясын жүзеге асыру мақсатында ел аралаған 150 жолаушының сапары Наурыздың 18-ші жұлдызына дейін жалғаспақ. Қарағанды облысынан бастау алған игі шара еліміздің барлық аймақтарын қамтып, Алматы қаласында сараптамалық жұмыстың нүктесі қойылмақ. Елбасының мынау 100 қадамдық осы үлкен саяси бізге берілген тапсырмасын іске асыру жолындағы өзіміздің іс-әрекеттерімізді көрсетіп, халықпенен байланысымызды нығайтып, сол
мәңгілік идея, біріншіден мәңгілік ел идеясын, екіншіден осы тәуелсіздіктің бір тарихи орны жөнінде әңгіме қозғасақ деген. Өзге де жаңалықтар жөнінде, өткен жылы қаламызда кеңес орталығының көмегімен 31 адам еңбекпен қамтылған. Аталмыш орталық биылда өз жұмысын жалғастыруда. Шаһарымыздағы сауда орындарының бірінде «Жастар отанға» атты акция өтті. Жастар тұрғын үй, жұмысқа орналасу, білім алу мәселелері бойынша сала мамандарынан кеңес алды. Қала жастарына елімізде жүзеге асырылып жатқан жұмыспен қамту жол картасы 2020, бизнестің жол картасы 2020 және дипломмен ауылға сынды мемлекеттік және өзге де бағдарламаларға қатысу бойынша кеңес берілді. Мақсат жастарды жұмысқа орналастыру үшін практикалық көмек көрсету, сондай-ақ құқықтық біліктіліктерін арттыру болып отыр. Қайсар Дүйсенбай бүгінгі шара жайында достарынан естіп осында келген. Номер 54-ші мектептің болашақ түлегі жоғарғы оқу орнына қалай түсуге болатындығы жайында сала мамандарынан сұрап білуде. Елбасының тегін кәсіби техникалық білім беру бағдарламасы бойынша бірнеше сұрақтарым бар еді. Сол сұрақтарға бүгін толыққанды жауап алдым. Рахметімді айтамын. Қандай кеңесті бересіз? Жалпы осы қазіргі таңда осы кәсіби техникалық мамандықтар таңдау жөнінде ең қажетті сұранысқа ие мамандықтар жөнінде кеңестер берілді. Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының кеңес орталығы өткен жылы 27 мыңнан астам адамды қабылдап, оның 6 мыңға жуығы жұмысқа орналастырылған. Мамандар жастар арасында жұмысқа орналасу мен баспана алу мәселелері өте өзекті болып отырғандығын айтады. Негізгі сұрақтар бұл жаңағы мен айтқан жұмыс, тұрғын үй, одан да басқа кішкентай жанұялары бар адамдар, мысалға балабақшаға балаларын қою, жаңағы тегін кәсіптік білім мәселесі 2017 жылда осыны қандай процедуралардан бастау керек, қандай құжаттарды тапсыру керек деген секілді. Одан қалды енді күнделікті тұрғын үйдегі мәселелер, бүгін халыққа қызмет көрсету орталығы да келіп отыр, қандай құжаттарды ресімдеп, қандай да бір мемлекеттік жаңағы қызметтерді қабылдау үшін қандай құжаттар керек деген секілді сұрақтарға жауап береді. Бұдан бөлек акция аясында медицина қызметкерлері орталыққа жүгінген азаматтарды тегін медициналық тексеруден өткізді. Кеңес орталығы бұл жолы 200-ге тарта жасты қабылдап, мәселелерін тыңдады. Орталық әр аптаның сейсенбі және сенбі аралығында жұмыс жасайды. Аяжан Дәулетбай, Рүстем Беков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ізгілік жаса. Дәл осындай тақырыппен өткен сұлулық акциясы қаламызда екінші рет ұйымдастырылып отыр. Мейірімді жандар клубының мүшелері кезекті мәрте әсемдік шеберлерін жинап, нәзік жандар қауымына шаш сәндеу мен бет әрлеудің қызметтерін көрсетті. Ал түскен қаражаттың барлығы аз қамтылған отбасыларына көмек ретінде беріледі, дейді ерікті топ өкілдері. Еліміз бойынша дәл осындай мейірімді жандар клубы тек үшеуі ғана. Бастамашыл топ өкілдері Астана мен Алматыдан келген. Енді міне қаламызда жаңадан ашылған ұйым аз ғана уақыттың ішінде 2 мәрте қайырымдылық шарасын өткізіп үлгерді. Оларға қаламыздағы еріктілер тобы да қол ұшын созған. Мына Instagram желісінде мұқтаж жандар туралы мәліметтерді жазып, енді соған көмектескісі келген адамдар өздері жиналып көмектерін көрсетті. Не болмаса ақшалай, болмаса азық түлік ретінде, киім ретінде әртүрлі сондай көмектерін көрсетті. Шараны ұйымдастырушылар қаражат жинаумен айналыспайтындықтарын айтады. Әлеуметтік желілерде қиын жағдайда қалған отбасы туралы ақпараттар жариялап отырады. Көмек қолын созуға дайын тұратын қарағандылықтар шараны өткізуге белсене атсалысады. Өткен жексенбі күні ұйымдастырылған акцияда әйелдер қауымы сұлулық үрдісіне қатысып, қолдан жасалған түрлі әшекей бұйымдарды сатып алды. Келушілердің барлығы да шеберлердің жұмысына риза болды. Я пришла не одна, пришла вместе с дочерью. Мен бұл жерге жалғыз келген жоқпын, қызым екеуміз келдік. Маған өте ұнады. Осындай шаралар жиі өтсе екен деген тілегім бар. Узнала из Инстаграма. Бұл туралы әлеуметтік желіден көрдім. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Өз басым бір жағынан әдемілікке әуес болсақ, екінші жағынан мұқтаж жандарға көмектесу үлкен жақсылық деп ойлаймын. Кейбір сұлулық шеберлері бұндай шараға екінші рет қатысып отыр. Сондықтан олар мұқтаж адамдар мен ұйымдастырушыларға көмектескендеріне дән риза. Работаю с 2009 года. 2009 жылдан бастап сән салонында жұмыс істеп келемін. Бұл шараға мен екінші рет қатысудамын. Қайырымдылық жасау шаралары жалғаса берсе екен деймін. Қайырымдылық шарасына 20-ға жуық әсемдік шеберлері қатысты. Ал сұлулық салонына келген қыз-келіншектердің саны 100-ден асты. Алдағы уақытта бұл бастама ай сайын өз жалғасын тауып отыратын болады, дейді клуб мүшелері. Меруерт Балкиева, Рүстембеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық тәртіп сақшылары өз ардагерлерін ұмытқан емес. Ішкі істер органдарының қызметкерлері генерал-майор Владимир Шумиленконың құрметіне арналған волейбол біріншілігінде бақ сынасты. Осымен 6-шы мәрте ұйымдастырылған жарысқа облысымыздың әр өңірінен жасақталған 27 команда қатысты. Владимир Шумиленко еңбек жолын тәртіп сақшысы ретінде Қарағандыда бастаған. Қатардағы қызметкерліктен генерал-майорлыққа қол жеткен. Полиция сапында 25 жылдан артық жұмыс жасаған оның мұндай жоғары шенде иеленгенін жары еңбекқорлығының арқасында дейді. Людмила Шумиленко жарысқа өз атынан жеңімпаздарға сыйлық ретінде кітаптар ала келіпті. Полициядағы жұмысы өзінің әуесістігі еді. Жиған білімімен күшін осыған сарп етті. Еңбек қор болатын. Үздіксіз жұмыс жасай беруге қайраты жететін. Себебі бұл жұмыс дәл өзінікі болды. Мұнда қызмет атқарғысы келді, істеді. Соның арқасында осындай жетістіктерге жетті. Біріншілік салтанатты ашылу шарасынан соң басталып кетті. Жыл сайын өткізіліп келе жатқан жарыс осымен 6-шы рет өткізіліп отыр. Дәстүрлі додаға айналған турнирге қатысушылар саны да жыл санап артып келеді. Жеңіске дегенде үміттеріміз әйтеуір енді әділеттік, күшті жеңсін, кім жеңсе де енді ойын көрсетеді. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаз болып ішкі істер департаментінің ішкі істер басқармасынан құралған топ танылды. Барлық жүлдегерлерге кубоктар, медальдар мен ақшалай сыйлық табысталды. Нұрлат Қонысбай, Рустамбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.